Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Бүгінгі біздің педагогика сабағында қарастыратын тақырыбымыз тәрбиелеу мен оқыту үдерісін психологиялық педагогикалық сүйемелдеу. Сабағымыздың жоспары ерте және мектепке дейінгі жастағы балалардың психологиялық ерекшеліктері, балалар дамуының сензитивті кезеңдері. Қазіргі күрделі әлеуметтік даму жағдайында құндылықтар мен әлеуметтік нормалардың өзгере бастаған заманында, отбасында берілетін тәрбиенің ықпалы азайған заманда балаларды психологиялық, педагогикалық тұрғыдан қолдаудың маңызы өсетіні белгілі. Педагог пен баланың қарым-қатынасындағы ұстанымдар мен парадигмалар да өзгереді. Бала мен тәрбиеші немесе оқушы мен оқытушы орнына адам мен адам парадигмасы қалыптаса бастайды. Балаларды психологиялық педагогикалық қолдау бұл баламен кеңесе отырып, оның жеке қызығушылықтарын анықтау, оның белгілі бір мақсаттарға деген ынтылыстары мен мүмкіндіктеріне қолдау көрсету. Оның адами қасиеттері мен құндылықтарын сақтай отырып дамуына, оқу нәтижелеріне өз бетінше қол жеткізуіне, өзін-өзі тәрбиелеуіне және көпшілікпен араласуына, өмір сүру салтын қалыптастыруға кедергі келтіретін қиындықтарды жеңуіне көмектесу болып табылады. Арнайы жағдайларды құруда балаларды психологиялық педагогикалық қолдау маңызды рөл атқарады. Психологиялық педагогикалық қолдау мамандардың жүйелі ұйымдасқан біртұтас әрекеттерінің барысында әрбір баланың білім беру тәрбиелеу үдерісінде өзінің мүмкіндігі мен қажеттіліктеріне сәйкес табысты оқуы мен дамуы үшін қажетті әлеуметтік, психологиялық және педагогикалық жағдай құрылатын балаға көмек немесе қолдау көрсетудің ерекше түрі ретінде қарастырылады. Оқудағы қиындық байқалымының анықтық деңгейіне қарай баланы қолдаудың түрі қысқа мерзімді, орташа мерзімді және ұзақ мерзімді болуы мүмкін. Психологиялық педагогикалық қолдаудың саны білім беру үдерісі, яғни оқу тәрбие үдерісі. Психологиялық педагогикалық қолдаудың мәні баланың әлеммен, қоршағандармен, өзімен өзілік қатынастың жүйесі ретіндегі оның даму жағдайы. Балалардың ерте және мектепке дейінгі жас ерекшеліктерінің психологиялық дамуы бұл әр жаста әртүрлі деңгейде болады. Бір жас дағдарысы бірден 3 жасқа дейін, яғни тілі шыққанға дейінгі даму кезеңі тілдің даму кезеңі болып екіге бөлінеді. Бірінші, жүру локомоция, ұсақ моториканың дамуы арқылы қоршаған әлемді тану мүмкіндігінің кеңеюі. Ересектер мен жағдаяттық іскерлік қарым-қатынастың дамуы. Танымдық үдерістерді дамыту, зейін тұрақтылығының артуы, жады көлемінің ұлғаюы және оны біртіндеп қабылдауға тәуелділіктен босауы. Геометриялық пішіндер, түстер, шамалар, дыбыстар сияқты сенсорлық эталондарды меңгеру. Көрнекі әрекетті ойлаудың жетілуі және көрнекі бейнел ойлаудың қалыптасуы, мақсатты әрекетті қалыптастыру, процессуалды ойынды қалыптастыру, актив және пассив тілді меңгеру, аффектілік және ерік саласын дамыту, әрекетте табандылықты күшейту, нәтижеге қол жеткізуге ұмтылу, құрдастарымен қарым-қатынас орнату, сана сезімінің қалыптасуы, өз мүмкіндіктері мен қабілеттері туралы білу, нақты өзін-өзі бағалаудың әрекеттегі жетістіктері үшін мақтаныш сезімінің пайда болуы, жыныстық сәйкестікті ажырата бастауы. 3 жас дағдарысы бұл 3-тен 4 жасқа дейінгі кезең мен жүйесінің қалыптасуы жүреді. Бір затты екінші затпен салыстыру арқылы қиялды дамыту, сананың мағыналық құрылымының көрініс табуы, баланың жеке жаңа дәрежеге жетуі, қыңырлық пен қырсықтық танытуы, қарым-қатынас арқылы даму, ересектер мен қарым-қатынас жағдайынан тыс және танымдық бола бастайды. 7-8 минутқа назарын ұстап тұра алады, ойлау әрекеттерін орындай алады. Жаңа әрекет барысында кезеңмен түсіндіру керек. Мысалы, мен сияқты істе деген. Біраз уақыт өзін қалыпты ұстай алады. Басқа балалармен ойыншық ойнайды және қиял арқылы ойындарға қатыса алады. Ересектерге көмектесе алады. Басқалардың уайым қайғысына белгілі бір дәрежеде ортақтаса алады. Ересектердің уәделеріне аздаған өзгертулер енгізуге мүмкіндік береді. 4 жас дағдарысы 4-тен 5 жасқа дейін. Бұл кезде тіл бақылау қызметін атқара бастайды. Ерік жігер көріністері күрделенеді. Өз мінез құлқын ойын ережелеріне бағындыра алады. Жоғары танымдық белсенділік, құрдастармен жағдаяттық іскерлік қарым-қатынас формасы сақталады. Басқа балаларға қоршаған ортаға қызығушылықпен қарайды. Басқалардың теріс қылықтарын жиі байқайды.
басқа баланың реакциясы арқылы өзінің қылықтарына рефлексия жасайды. Сюжеттік рөлдік ойынның күрделенуі, өз әрекеттерін саналы түрде түсіне бастайды. Өзін ұзағырақ бір қалыпты жақсы ұстайды. Құрдастарымен ынтымақтастыққа қабілетті. Кезекті сақтау ережелерін қадағалайды. Өзінен кішкентайларға немесе жануарларға қамқорлық көрсете алады және жәбір көргендерге жаны ашиды. 5 жастағыларысы 5-тен 6 жасқа дейінгі кезең. Барлық психикалық үдерістерде еркіндік элементтері байқалады. Ересектер мен жағдайға тәуелдігі емес, тұлғалық қарым-қатынас жүреді. Құрдастармен қарым-қатынасы жағдаяттық іскерлік қарым-қатынастан, жағдаяттық тыс жағдаяттан тыс тұлғалық қарым-қатынасқа ауысады. Барлық әрекет түрлерінде шығармашылық белсенділік таныту, қиялды дамыту, жыныстық сәйкестік. Балабақшада жүрген уақытта өзін қалыпты жақсы ұстайды, күн тәртібін орындайды, сағат бойынша уақытты бағдарлай алады. Ересектердің тәртіпті және ұқыптылықты қадағалауын жақсы түсінеді және оларға ол көмектесе алады. Бұл жаста жаңадан пайда болған тағы да бір психологиялық ерекшеліктер көз алдарыңызда тұр. Бірден 3 жасқа дейін бұл дербес тіл, эмоциялық, аффектілік, көп мәнді тіл, өзін ересек тұлғалардан бөлінгенде сезіну, қозғалыстар мен ымдау қимылдарының еркіндігі басқаруға көну, шекараларды сақтайды және олар заңды, өйткені оларға үлкендер де бағынады. 3-тен 4 жасқа дейін қарапайым адамгершілік нормаларды меңгеру, өзін өзі бағалау, серіктестік қарым-қатынас элементтерінің пайда болуы. 4-тен 5 жасқа дейін тілдің бақылау функциясы. Сюжеттік рөлдік ойында шығармашылық елестету элементтерін көрсетеді, еріктілік элементтерін көрсетеді, үлкендермен жағдаяттан тыс тұлғалық қарым-қатынас формаларын көрсетеді. 5 жастан 6 жасқа дейін бұл іс-әрекеттің нәтижесі туралы білуі, яғни тіл арқылы белсенді жоспарлау қызметі және құрдастарымен жағдаяттан тыс іскерлік қарым-қатынас орнауы. Келесі бізде бала дамуының сензитивті кезеңдері. Сензитивті кезең немесе сенситивті кезең адамның өміріндегі белгілі бір психологиялық қасиеттер мен мінез-құлық түрлерін қалыптастыру үшін барынша жағымды жағдайды қалыптастыратын кезең. Психиканың белгілі бір қырын барынша тиімді дамуы үшін ең тиімді мүмкіндіктер кезеңі. Адам белгілі бір білім дағыны осы үшін оңтайлы сензитивті кезеңдегі сияқты басқа кезеңде оңай игере алмайды. Сензитивті кезеңдер белгілі бір уақытқа созылады және баланың белгілі бір қабілеттерін дамыту үшін осы кезеңді толық пайдаланғанына не пайдалана алмағанына қарамастан бұл кезең енді қайталанбайды. Ересектер сензитивті кезеңдерінің пайда болуы мен ұзақтығына сырттай әсер ете алмайды. Бірақ оның бірқатар мүмкіндіктері болады. Әсіресе егер ол өзін педагогика саласының кәсіби шеберімін деп санаса, оның өз мамандығының мән-мағынасын түсінуге мүдделі болса. Ересектер бала дамуында осындай кезеңнің болатынын, оның ерекшеліктерін біле алады. Нақтырақ айтқанда, білуге міндетті. Олай болмаған жағдайда ол өз өмірін баланың болмысымен күресуге арнап, мұны шынайы педагогика деп санауы мүмкін. Ересектер белгілі бір сензитивті кезеңнің анағұрлым қарқынды өту кезеңдеріне тән көріністерді бақылай алады. Бұл баланың өзекті даму деңгейін нақты бағалау үшін керек. Ересектер келесі сензитивті кезеңнің басталғанын алдын ала сезе алады және балаға осы кезеңде қажет болатын нәрселер болуы үшін соған сәйкес тәрбиелеу және оқу ортасын дайындау керек, яғни дидактикалық материалдар дайындау керек. Бұл тұрғыдан алғанда Мария Монтессори мектебінің дайындалған ортасы мәселенің оңтайлы шешім болып табылады. Ол баланың кез келген танымды қызығушылығын жүзеге асыру үшін қажетінің барлығын қамтамасыз етілген. Сензитивті кезеңге тән тағы бір жалпы сипаттамалар бар. Бұл бірінші әмбебаптық сипат, яғни балалардың нәсіліне, ұлтына, даму қарқынына, геосаяси, мәдени ерекшеліктеріне және тағы басқа қарамастан барлық балалардың даму барысында пайда болады. Екінші кезеңі дербестік сипатқа тән. Оның әр балада пайда болу уақыты мен ұзақтығы әр түрлі болуы мүмкін. Міне бүгінгі қарастырылған тақырыбымыз бойынша мен сіздерге үй тапсырмасын беремін. Бірінші, мектеп жасына дейінгі балалардың жас ерекшеліктеріне қарай психологиялық тесттер дайындайсыздар. Екінші, сөйлеудің дамуындағы сензитивтілік кезең мен сенсорлы дамудағы сензитивті кезеңдерді зерттеп келесіздер. Келесі сабағымызда кездескенше сау сәлеметте болыңыздар.